Бақ қызметкерлері волейболдан бақ сынат. Дәстүрлі турнир тартысқа толы болды. Волейбол сайысында сап түзеген әріптестер қағыз мен қаламды, камера мен микрофонды ала доп қалмастырды. Қатысушыларды қала әкімінің орынбасары құттықтап, сәттілік тіледі. Жалпы қоғамдағы өзіндік орны ерекше. Бұны халықта, бұны билікте, басқа да салада қызмет ететін азаматтар түгелдей тегістей түсінеді, білет, бағалайды. Енді бұл үлкен ауқымды жұмыс, бақ саласында қызмет ету кез келген адамға бұйыра бермейді. Сондықтан осындай үлкен жұмыстың артында үлкен ұжымның еңбегі тұр. Волейбол ұжымдық ойын, әр мекеменің намысын арқылай келген қатысушылардың бір-бірін ұғынуы, топты дер кезінде беруі, қабылдай білуі маңызды. Жасымен жасамыса жарыста жарасымды өнер көрсетуге тырысты. Бірге ойнаған жақсы ғой, бір-біріне көтеріп, бір-біріне пас беріп деген сияқты. Мына қазір жастармен ойнап жүрмін. Жақсы, олар ойнаулары. Спорт жақсы ғой, спортпен айналысқан. Соның ішінде волейбол ойнағанды жақсы көремін өз басым. Турнирді журналистер одағының жергілікті өкілдігінің бастамасымен Аманат партиясының облыстық филиалы және қалалық спорт бөлімі ұйымдастырды. Жыл санап сала мамандарының шеберлігі шыңдалып, жақсы нәтижелерге қол жеткізуде. Ойын өте жақсы, тартысты өтуде. Енді қаншатқанмен күнде қалам сергеткен тілшілер спортпен күнде шұғылданбайды. Дегенмен осындай бір мүмкіндікті пайдаланып, нәтижелі ойынды көрсетеді деп ойлаймыз. Жайық пресс ақпараттық агенттігі өңірлік коммуникациялар қызметі ТДК 42 мен төлеарнамыздан бас аяғы 6 команда бақ сынады. Әуелеп ұшқан топты алақанда ойнатқан әріптестер барын салып бақты. Қорытындысында Жайық пресс медиа холдинг атынан 2 команда қатысты. Олардың біреуі бірінші орын болса, екінші үшінші орынға ие болды. Ұйымдастырушыларға өте алғысымызды айтамыз. Осылай бұқаралық ақпарат құралдары күні мерекесінде осындай бізге керемет күн сыйлаған үшін мың даулы алғыс айтамыз. Ақжайық телеарнасы жеңіске бір табан жақын болды. Алайда сәттілік жетіспей жүлделі екінші орынға тұрақтады. Ойын өзіндік деңгейінде керемет өтті. Расы керек, шынымен қиындықтар болған жоқ емес болды, қателіктер болған жоқ емес болды. Дегенмен де оның барлығын келесі алдағы уақыттарда ескеретін боламыз. Жеңімпаз бен жүлдегерлер диплом, медальдармен марапатталды. Ернұр Кнамер, Рүстем Ишанов, Саид Самиғолла, Ақжайық ақпарат.